Армысыз көрермен 24 KZ арнасында сұхбат бағдарламасы. Мен Жансая Қожахмет. Бүгін сұхбаттың аясында біз ауқымы өте терең тақырыпты қамтымақпыз. Геосаяси оқиғалардың елдің ақпараттық кеңістігіне әсері туралы бүгін біз студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Әлшер Сатвалдиев мырзамен сұхбаттаспақпыз. Қош келдіңіз. Қош келдік. Уақыт бөліп біздің студиямызға келгеніңізге рахмет. Рахмет. Әлшер мырза, бүгін үлкен ауқымы терең тақырыпты талқыламақпыз. Геосаяси жағдайлардың әлемде болып жатқан біздің елге ықпалы. Негізі қазіргі таңда әлемде аумал төкпелі заман, әр түрлі оқиғалар болып жатыр. Осы төңіректе жалпы әлемде болып жатқан жағдайлардың лебі, суық лебі біздің елге өз әсерін тигізе ме? Әрине тегізеді. Негізі бүгін көтеріліп отырған мәселе, дұрыс айттыңыз, еліміздің сан саласына қатысы бар, сондай бір терең мәселе. Бұл мәселе жаңағыдай әлемдегі, әлемнің басқа бұрышындағы, мұхиттың ар жағындағы, немесе басқа құрлықтардағы болып жатқан оқиғалардың әсері бұрында болған. Бірақ қазіргі таңда мына ақпараттық технологиялардың дамуы, әлеуметтік желілердің дамыған бір кезеңде бұның уақыты мүлдем тездеп кетті. Бүгін жаңағыдай болған оқиға бірер сағаттан кейін басқа бір елдің бас ауруына айналған мәселелерді көріп отырмыз. Қазақстанда бұл жерден өзін шетке аламайды, ешқайда қашып құтыла алмаймыз. Тек қана жаңағыдай елдің ішкі иммунитетін қалыптастырып, сол сыртқы келген жаңағыдай қауіптерге, қатерлерге, сындардың барлығына тиісті жауабын беру арқылы ғана бұл нәрседен құтылуымыз мүмкін. Төтеп бере алу үшін біздің еліміздің иммунитетін мықтап дайындау үшін не істеуіміз керек? Осылай сұхбаттар арқылы, елмен кездесулер арқылы, бәлкім бұқаралық құралдарына берген өздеріңіздің сөздеріңіз, сұхбаттарыңыз арқылы жеткізеріміз, бірақ одан бөлек, одан кейін бұл тақырып өте нәзік тақырып қой. Бұны тағы да қатты-қатты батырып айта алмаймыз. Айналдырып алып келіп айтайық десек, оны біреу түсінсе, біреу түсінбей жатады. Сол себепті де сіздердің халыққа жеткізу механизмдеріңіз қандай? Халыққа жеткізу механизмдері бар, оның барлығы жұмыс істеп жатыр. Бұл жерде енді халықты бөлек қойып, мынау үкіметті, билікті бөлек қарастыру дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені екі жақта өздерінің саяси, ақпараттық тұрғыдан, басқа тұрғыдан сауатты болу керек. Бір жерде өгіз туыпты десе, оған сеніп кететін заман емес қой қазір. Барлық нәрсені, қолымызда әлеуметтік желі бар, ұялы телефон бар, ең шеткі ауылдарға барғанның өзінде азаматтар осы елдегі болып жатқан саяси оқиғалар туралы сұрақтар қойып жатады. Бұл дегеніміз, ол жердегі азаматтар күнделіктегі еліміздің сыртқы ішкі жағдайларынан таныс, сол бойынша өздерінің пікірі бар екенін көрінеді. Бұл дұрыс жағы. Енді сырттан болсын, немесе ішкі сондай бір құйтыртқы әрекеттерге барған азаматтардың фейк ақпараттары, жалған ақпараттары соған сеніп кетпеу үшін шындықты білу керек. Бұл жерде әрине біздің ақпарат құралдары, оның басында тұратын тиісті министрлік, тиісті органдар, соның барлығы өзінің функцияларын, жаңағыдай механизмдерін дұрыс атқару керек. Демек жаңалық шықты ма, ресми ақпарат тарату керек? Әлбетте, бұл жерде енді оларға ресми ақпарат беру үшін билікте отқан азаматтардың өзінде шынайы, дер кезінде жеткен ақпарат болу керек құқығында. Мысалы, еліміздің ана бұрышындағы ақпаратты орталықта Астанада тұрып, білуге де уақыт кетіп жатады. Сол кезде, міне осы қысқа уақыттың арасында жалған ақпараттардың, фейктердің тарап жатқанын өзіміз куә болып көріп отырамыз. Міне осының барлығы бір жағынан дұрыс ақпаратты ала алу керек, оны талдай алу керек, оны жеткізу, өзіңіз айтқан, дер кезінде дұрыс түсіндіріп жеткізу механизмдері бар. Міне осы екі нәрсенің таразының екі тарапын бірдей көтеруге тура келеді. Әлшер мырза, сіздің жоғарыда айтқан өгіздің мысалын алатын болсақ, ол өте былайша айтқанда ешкімге зияны жоқ мысал, иә? Ешкімге зияны жоқ кейс. Ал егер осы екі аралықта жаңағы Қазақстанның бір түкпірінде болған жағдайды, екінші мына орталық Астанада отырып оны ресми ақпарат тарату үшін осы арасында болған дүниені білу үшін кішкентай ғана бір күндік, жарты күндік уақыттың ішінде арандатушылыққа, болмаса этносаралық қақтығыстарға алып келетін жағдайлар тудыруы мүмкін, иә? Осы ретте қайтпек керек? Бұл жерде енді кеше ғана мен бір ғылыми мақаламен таныстым, ол жерде келісемін. Бүгінгі таңда осы
әлемдік деңгейде негізі азаматтық журналистиканың даму мәселесін айтады. Азаматтық журналистика дегеніміз бұл блогерлер. Бұлай айтып қаратын болсақ. Кәсіби журналист бір оқиға болатын болса, соны өзінің оқырмандарына қалай болса солай жеткізу. Тек қана нейтралды түрде, өзінің эмоциясын қоспаған түрде жеткізу. Бүгінгі таңда бұл көзқарасқа, бұл тәсілге оқырмандарымыздың онша қызықпайтынын көреміз. Өйткені азаматтық журналистикада жүрген азаматтар, блогерлеріміз сол оқиғаны әсерлеп тұрып, өзінің жаңа эмоциясын қоса отырып, өзінің пікірін сол жерге қоса отырып, өзінің оқырмандарына жеткізіп отыр. Өткен өтпейді ғой қазіргі жастардың тілімен айтқанда. Енді бұл енді бүгінгі заманғы тенденцияларға сәйкес келгенімен, оның барлығы батыс елдеріндегі, кейбір елдердегі дұрыс процестерге салыстырған жағдайда оның дұрыс емес екенін көреміз біз. Өйткені азаматтарға тікелей қалай болса солай жеткізілу керек. Ол мысалы бір азамат өзінің пікірін қосқан жағдайда оның пікірі дұрыс болмағанын көріп жүрміз ғой бүгінгі таңда. Сондықтан да сыртқы жанды геосаяси жағдайларды айтып отырмыз. Геосаяси жағдайлардың артында мүдделі топтар бар, мүдделі мемлекеттер бар. Ол мемлекеттер өзінің мүддесіне сай еліміздің Қазақстан Республикасының белгілі бір қадамдарға баруын не бармауын қалайды. Сол қадамдарға барғызу үшін немесе бармау үшін ақпараттық қысым, интервенция дейміз ба, сондай бір қысымдарды күшейтіп отқанын көреміз. Халықаралық түрлі ұйымдар бар, солардың сараптамаларын көреміз. Мысалы, Қазақстандағы мұнай өндірісі бойынша кері бір дұрыс емес сол саланың күйрей бастағаны бойынша бір ақпарат шығатын болса, әрине сыртқы инвесторларды елімізге келмейді. Демек, ол ақпарат ақпарат айдынына шығып кететін болса, егер оның дұрыс бұрыстығы сараланбаса, оны шетелдегі біздің инвесторларымыз көріп, Қазақстан туралы олардың пікірлері өзгеріп кетуі әбден мүмкін. Әрине. Өйткені олар инвестиция салған кезде жан-жақты елдегі жаңағындай процестердің барлығын талдайды. Саяси басшылықтың ойы қалай деген сияқты. Жақында ғана білесіздер, мына БРИКС-ке байланысты сондай бір ақпараттар кең тарап кетті, жаңағындай БРИКС-ке қосылу, қосылмау мәселесі бойынша. Бұл жерде енді билік, мемлекет басшысы өзінің ұстанымын жеткізді. Бұл жерде де мына тура сондай бір құйтыртқы әрекеттерді белгілерін көруге болады. Өйткені екі жақты бұл жерде батыстық біздің әріптестеріміз деп айтсақ болады, жаңағындай ойыншылар. Олар әрине жаңа БРИКС елдерінің ішіндегі экономикалардың әлсірегенін көрсетіп жазып отыр. Қазақстан оған кіретін болса, әрине оның да экономикасы әлсірейді деген. Немесе сыртқы сол жаңа БРИКС-тің мүшелерінің мүдделеріне сай әрекет жасауға міндетті болып қалатындай жағдайларды көрсетіп жазады. Осындай кезде әрине біздің елге инвесторлар келмейді. Бұл жерде өте дұрыс шешім қабылданды. Негізі енді мемлекет басшысының өзінің дипломат екенін, қазіргі заманда сол дипломатиялық дұрыс шешімдерге бару арқылы ғана осы құйтыртқы әрекеттерден, қысымдардан, сын қатерлерден өтуімізге болатынын көзіміз көріп отыр. Сөзіңіз аузыңызда, кеше бір мақала оқып қалдым. Біздің елдің президентін күллі мемлекет президенттерінің арасындағы мемлекеттің ішіндегі этносаралық тұрақтылықтағы гроссмейстер деп атапты біздің президентті. Шындыққа жанасады. Бұлайынан қарасақ, мен енді өзім Қазақстан халқы ассамблеясының атынан сенатқа келдім ғой. Бүгінгі таңда осы ассамблея жанындағы журналистер блогерлер клубына жетекшілік етіп жүрміз. Сол бойынша журналистердің арасында осы ұлтаралық этносаралық қатынастарға байланысты ақпараттар дұрыс беру бойынша біраз семинарлар өткізіп жатырмыз. Жақында ғана осы Қонаев қаласында, одан алдын жаңа 4 облыста негізі республикадағы 100% басты жаңдай әріптестерімізді шақырып осындай семинар кеңестер өткіздік. Сол кезде айтылатын мәселелер де осыған саяды. Негізі осы Қазақстанның ассамблея бойынша моделі әлемде жоқ. Негізінен білесіздер, сараптамалар осы тәуелсіздік алғаннан кейін, бірер жылдан кейін Қазақстанда ұлтаралық соғыс басталады деген бір нелерін берген, прогноздарын берген болатын. Ол орындалған жоқ. Ал оның нәтижесі ненің арқасында? Әрине осы Қазақстан халқы ассамблеясы және еліміздегі этносаралық саясаттың дұрыс жүргені. Ал бүгінгі таңда осы ақпарат құралдарында қоғамның арасында ассамблея қажет пе, қажет емес деген бір пікірлерді естіп жатамыз.
Bunun özü sol sırtkı küştürdün, işki jana küştürdün, qoğamın arasındağı osunday bir tüsünüktü kenginen taratuğa küş salıp jatkanı osının neticeler dep bağalau kerek dep oylaymın. Demek tuptura aytılgan oğum, ya? Ärine. Bu jerde kelispeudün baska amal jok. Karangışı, endi bizdin elde 120'dan astam ult pen ulus bir şaңырақтын астында тұрғаннан кейін Қазақстан Республикасы жаңағы өзіңіз айтқан ұлтаралық этносаралық қақтығыстардың болуына болу ықтималдығы жоғары мемлекеттердің қатарында, иә. Сол себепті біздің елде ауызбіршілікті, арандатпаушылықты ұстап отыру өте қиынға соғады. Осы ретте сіздің депутаттық сауалыңызды қазір көкейіме оралып отыр. Әлеуметтік желілердің бірі TikTok әлеуметтік желісін нақты айттыңыз. Yeah. Сол жердегі тікелей эфирлер, ол жердегі роликтер, ол жердегі стримдердің тағы да осындай этносаралық қақтығыстарды қақтығыстардың болуына бірден бір септік тигізетін әлеуметтік желілердің бірі деп атап өтіпсіз. Олардың арасындағы фильтр болу керек деп ол ретте. Yeah. Осыған қатысты айтыңызшы, қазір қандай шаралар қабылданып жатыр? Негізі сіздің айтқаныңыз өте дұп тұрыс. Негізгі өткен ол жерде тағы да жас ерекшеліктері деп бөлінбейді ғой. Жас пен кәрі де сол TikTok. Әрине, бұл жерде енді сүзгі мәселесі айтылып отыр ғой. Ең бастысы сүзгі әрқайсымыздың өзімізде болу керек. Оны көрген кезде біздің ұлттық болмысымыз бар, идеологиямыз бар, менталитетіміз бар. Соған сәйкес келеме, келмейме, мен осы жерге салуымыз керек. Негізі TikTok-қа біздің енді қарсы болатын жерлеріміз осы жер. Негізі мына сыртқы күштердің немесе ішкі күштердің арандату әрекеттердің басты үштігін алатын болсақ, оның ішінде жаңағы экономикалық дұрыс ақпараттар бермеу мәселесі, одан кейінгісі ұлтаралық, этносаралық қақтығыстардың ықтималдылығы жоғары деп көрсету және соған әрекет жасау жаңағыдай болдыруға, одан кейінгісі осы елдің халықтың ұлттық болмысынан кетіруге әрекет жасау. Ал TikTok'ta соның үшеуі де бар деп айтуға болады. Өйткені дұрыс жұмыстар атқарылып, оның барлығы өз ретімен жүріп атқанымен, тек қана жаңдай бірен саран кері жаңдай дұрыс емес нәрселерді ол жерде көрсетіп, одан бөлек басқа нәрсе жоқтай жаңдай жағдай қалыптастырып отқанын көріп отырмыз. Одан кейінгісі 13 жасқа дейінгі балдарға TikTok'тан пайдалану мүмкін емес негізі бізде. Екі заңымыз бен ол бан қадағаланады. Бірақ ол жерде сүзгінің жоқ екенін көріп отырмыз. Жаңа стримдерге... Онда тағы да ата-аналарға жауапкершілік арту керек бұл ретте. 13 жасқа толмаған баланың қолына алдымен смартфон ұстау, одан кейін оның ішіндегі оның мазмұны қандай. Бұның бәрі ата-ананың жауапкершілігі. Бұл жерде енді қазақтың сөзі бар ғой, ауырып ем іздегенден ауырмайтын жол ізде деген. Әрбір ата-ана өзінің бала-шағасының жанында қолындағы нәрсені қадағалап үлгере алмайды ғой. Бүгінгі таңда білеміз барлығы жұмысты, жұмыс басты ата-аналардың өзі балдары көбінесе жаңдай бос қалады. Мен сол кезде өзімізде жаңдай қолына беріп қойып, сәл тынышталдыруға тырысып жатамыз. Жаңа статистиканың өзінде бар, ол жерде 4-5 жастағы балдардың өзі тәулігіне 75 минутқа дейін TikTok көреді деген. Бұл тек қана TikTok-тың өзі. Сұмдық, иә, қарап басқа YouTube-ымыз бар, басқамыз бар. Ол жерде біздің ұлттық құндылықтарымыздың қанша дәріптелетін материалдар бар екенін, жоқ екенін өзіміз жақсы білеміз. Міне, осы жерде жақындағы әріптесім Геннадий Шиповскийға осы TikTok бойынша депутаттық сауал жолдады. Осы парламенттегі бір ел бір мүдде депутаттық тобының атынан. Ол жерде өте дұрыс механизмдер ұсынды. Сол бойынша бүгінгі таңда енді бақылауда тұр, алдағы уақытта соның орындалуы. Ол жерде жас балдардың Face ID дейді жаңағындай түрін көре отырып, егер жас болатын болса, ол ашылмайтындай TikTok-тың. Сондай бір сүзгілерді қою міндеттемесі жүктелді. Жақсы болады. Көреміз, иә, оны қаншалықты олар орындай алады. Мен осы нәрселерді қазір біз күтетін боламыз. Жақсы, Әлішер мырза, қарап тұрсақ, негізі сайып келгенде әр адам жауапкершілікті өз мойнына алу керек қой. Әрине. Бұл ретте жауапкершілікті алу арқылы ол күллі Қазақстанның имиджіне әсер ететінін әлбетте өзі түйсігімен түсінуі керек. Сізге көп рахмет, уақытыңызды бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге. Этносаралық қарым-қатынастарды реттеу бұл үлкен өзекті мәселе. Сондықтан жұмыстарыңыз жемісті болсын, депутаттық сауалыңыз дөп деген жеріне жетсін деген
bizden tilek. Көп рахмет. Кымбат көрмей, мен сіздермен қоштасам. Сұхбат бағдарламасын 24 кезе тарнасынан күн сайын көре аласыздар. Аман болыңыздар.